Теңгенің бағамы осы аптада өзгеруі мүмкін. Бұл туралы Ұлттық банк төрағасы Қайрат Келімбетов мәлімдеді. Оның айтуынша, соңғы айда алтынның қоры 27,7 миллиардқа өскен. Ұлттық банктің төлем теңгерімі бір қалыпты. Сондай-ақ ол қазір теңгені тұрақтандыруға мүмкіндік барын. Осы мәселе талқыға түсіп жатқанын айтты. Доллардың құны 180-185 шамасында қалуы мүмкін. Алайда Келімбетов мырза доллар бағасының 170-ке дейін төмендеуі мүмкін екенін де жоққа шығарған жоқ. Ал Ұлттық банк төрағасының кеңесшісі Олжас Құдайбергеновтің сөзінше, доллар құны әзірге 179 бен 182 теңгенің арасында қалады.